Ассаляму алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Әйел адам күйеуінен қандай ақыларын талап етуіне рұқсат? Яғни, әйел кісі тұрмысқа шыққаннан кейін, ер мен әйелдің арасында бір-бірінің үстінде болған ақылары бар. Сондықтан, әйел адам өзінің шариғаттағы ақыларын толық біліп, оны дұрыс пайдалана білу керек. Сол сияқты, ер адамның да әйелдердің үстінде болған ақылары бар. Ер адамның ақылары алдымен әйеліне шариғат жолымен жүруді үйрету. Және де нәфақамен қамтамасыз ету керек. Яғни нәфақа дегеніміз әйел адамның ішіп жеуі, киім киюі және де оның басқа да қажет болған ақшалай қаржылай көмектерінің бәрі ол ер адамның мойнында. Сондықтан Алла Тағала Құранда ер адам әйел адамдардың басшысы, оларды басқарушы деген мағынада аяттар бар. Сондықтан әрдайым ер кісі әйелдердің барлық аманаттарына мұқият болу керек. Және де әйел адам егер күйеуі нәфақасын дұрыс төлемей жатса, немесе уақытымен төленбей жатса, әйел кісі өзінің ерінен толықтай оны талап ете алады. Егер ол талап орындалмаған жағдайда, ер адамның рұқсатынсыз оның қаржысынан пайдалануға әбден мүмкін, яғни ислам ғұламалары оған фәтуа берген. Әйел адамның күйеуінің алдындағы ақыларының бірі, ол әйелдің денсаулығына мұқият болуы. Әйел адамның, мысалы, әйел адам ауырып қалған жағдайда, оған қаржылай да, және де басқа да көмектерді көрсетіп отыруы қажет. Және де әйел адам үй жағдайында, мысалы, ер азаматтың жағдайы келіп тұрса, мысалға, үй жағдайындағы қажеттіліктің бәрін әйел адамға қаржылай да басқа жағынан да көмектесе алады. Және де көбінесе біз мысалды пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламнан үлгі етіп аламыз. Сондықтан пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам сыртқы жұмыстарынан басқа үйге келгенде әрдайым әйел адамның істеріне, яғни үй жұмыстарына көмектесіп отыратын болған. Сондықтан ер адам үйге келгенде бұл әйелдің жұмысы деп бөліп отырмастан, әйел адамның шамасы келмейтін жағдайларда ер адамның өзі істеуі ол шариғатта көрсетілген. Әрдайым мұсылман ерлеріміз әйел кісілерге көмек көрсетуде сабырлы болып, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламнан үлгі алғандары жақсырақ. Ассаляму алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.